Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы корпускулалы толқындық екіжақтылық, де Бройль толқындары, Шредингердің уақыттық және стационар теңдеулері. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар атомдардың сызықтық спектрлері, Бор постулаттары, заттар қасиеттерінің корпускулалы толқындық екіжақтылығы, де Бройль гипотезасы, электрондар дифракциясы. Анықталмағандықтар арақатысы, толқындық функцияның статикалық мағынасы, Шредингердің уақыттық және стационар теңдеулері. Бор постулаттарына келетін болсақ, Бордың бірінші постулаты. Атомда электрондар стационар орбиталар бойымен қозғалады. Мұндай орбиталармен қозғалғанда электрон, электромагниттік толқындар шығармайды. Екінші постулаты. Атом энергия кванты бір стационар күйден екінші күйге өткенде энергия шығарады немесе жұтады. Ол энергия ашын ЕН минус ЕНге тең болады. Бұл жердегі ЕН және ЕН осы стационар күйлердің энергиясы, ал аш планк тұрақтысы. Үшінші постулаты импульс моменті кванттады, яғни МВР Н көбейтілген ашқа тең болады. Бұл жердегі аш сызықша аштың екі пиге қатынасына тең. Яғни жаңа айтып кеткендей, атомдар бір энергетикалық деңгейден, яғни мысалы 5-тен 1-ге, 4-тен 2-ге, 3-тен 1-ге, 2-ден 1-ге, яғни осындай деңгейлерге өткен кезде, немесе екінші суреттегідей деңгейлерден, мысалы, 2-ден 5-ке өткен кезде ол H-ню фотон шығарады, яғни жарық энергиясын, немесе оны жұтады. Енді осыған байланысты сутек атомының спектрлық сериялары анықталады. Яғни атом бірінші күйден басқа N-ші күйлерге өткен кездегі оның шығарған жарығының жиілігі ню, мына теңдеумен анықталады, және бұл Лайман сериясы деп аталады. Бұл жердегі R дегеніміз Ридберг тұрақтысы. Палмер сериясында екінші деңгейден басқа деңгейлерге өтеді. Пашенде 3-тен, брекетте 4-тен, футта 5-тен, одан жоғары деңгейлерге өтеді. Осы кездегі ню жиілік EN-EN бөлінген ашқа тең болады. Яғни бұл жердегі M, N деп отырғанымыз бүтін сандар. N деп отырғанымыз M-нен жоғары деңгей, яғни M плюс 1. Француз ғалымы Луи де Бройль жарықтың осы корпускулалық толқындық табиғаты жөніндегі түсініктерде дамыта келе, 1924 жылы корпускулалық толқындық дуализм тек оптикалық құбылыстарға ғана тән емес, яғни фотондарға, ол барлық микродүние физикасында жан жақсы қолдануға тиіс деген батыл жорама ұсынды. Бірақ алғашқы кезде Ньютон мектебінің ғалымдары бұл тұжырымды растамай оған қарсы болды, өйткені де Бройль тұжырымының эксперименттік дәлелдемесі болған жоқ. Енді де Бройль жорамалы бойынша, ол гипотезасы бойынша толқындық теория тұрғысынан қарағанда жарық омега тербеліс жиілігі мен лямбда толқын ұзындығы арқылы сипатталады. Корпускулалық теория бойынша жарық фотонның энергиясы, яғни E фотон, N фотон массасы мен P фотон импульсы келесі өрнекпен анықталады, яғни эпсилон те H сызықша омега. Ал фотонның массасы эпсилон фотонның энергиясының C квадрат жарық жылдамдығының квадратына қатынасына тең. Олай болса, өрнекті H омега бөлінген C квадратпен түрлендіруге болады. Бұдан импульс деп отырғаныз масса мен жылдамдықтың көбейтіндісі, яғни H нөде бөлінген C квадрат бір цесі қысқарап, H омега бөлінген C. Одан ары қарай омега деп отырғанымыз 2π бөлінген ламбда екеніміз керетін болсақ, онда 2πH бөлінген, 2π бөлінген период, период деп отырғанымыз
С бөлінген лямбда екенін бәрін ескеретін болсақ, 2π ашықша бөлінген лямбдаға тең болады. Жарық фотонның импульсы мен жарық толқыны ұзындығы арасындағы байланыс Планк тракциясы арқылы өрнектеледі. Қозғалыстағы кез келген бөлшекпен бір толқындық процесс байланысқан болады. Бұдан Дебройл теңдеулері, яғни фотонның импульсы немесе кез келген бөлшектің энергиясы H сызықша омега, импульсы H сызықша көбейтілген K-ға тең. Бұл жердегі K деп отырғанымыз толқындық сан деп аталады, 2π-дің лямбдаға қатынасына тең болады. Бұдан Дебройл толқын ұзындығы лямбда 2π H сызықша бөлінген T, немесе 2π H сызықша бөлінген mv. Қарапайым, егер H-тың H бөлінген 2π-ге тең екендігін ескеретін болсақ, онда бұл жерде фотонның Дебройл толқын ұзындығы H бөлінген mv, яғни бөлшектің импульсына қатынасына тең болады. Ал егер электронның энергиясы мысалы 100 электрон вольт деп есептейтін болсақ, онда mv квадрат бөлінген 2 тең eV теңдеуін қолданатын болсақ, фотонның импульсы mv тұбырасында 2 eV ге тең болады. Немесе бұдан ары қарай лямбдан табатын болсақ, 2π H сызықша бөлінген тұбырасында 2 eV. Осындай электрон үшін Дебройл толқын ұзындығын есептеуге болады. Яғни электронның жылдамдығы мен жылдамдығының кинетикалық энергиясын eV-ға тең екендігін ескеріп, оның жылдамдығын табатын болсақ, сол жылдамдықты пайдаланып, электронның толқын ұзындығын да анықтай аламыз. Яғни ол 0,112 нанометрға тең болады екен. Енді осы зат бөлшектерінің толқындық қасиеттерінің тәжірибеде расталуы бұл электрондардың дифракция құбылысы болып есептеледі. Дэвисон мен Жермер жасаған тәжірибелерде олар электронды кристалл фольгадан өткізеді, яғни экранда суретте, 4-те 1-ші суретте көрсетілгендей. Осы кезде кристалдық фольгадан өткен электрондардың шоғы экранда интерференциялық бейнені береді. Бұл біз өз кезегінде электрондардың дифракциялық тордан өткен кезде оның күшеюі мен әлсіреуінің пайда болуы, яғни электрондардың дифракциясын дәлелдейді. Бұл өз кезегінде электрондардың, яғни зат бөлшектерінің толқындық қасиеттерінің бар екендігін дәлелдеп шықты. Ары қарай теңдеулермен бұл қатыс дәлелденіп, электронның толқын ұзындықтары да анықталды. Яғни ол дифракциялық тордың теңдеуі d синус альфа тең лямбда, немесе осы жерде 2d синус альфа тең k лямбда теңдеулері қолдануы арқылы, және электрон Дебройл толқын ұзындығының формуласын пайдалану арқылы осы жерде электрондардың толқын ұзындықтарының екі жағдайда да тең болатындығы дәлелденді. Енді келесі зат бөлшектерінің толқындық қасиетін дәлелдейтін тағы да бір принцип, бұл анықталмағандық принципі. Ол физикалық жүйені сипаттайтын шамалардың бір мезгілде дәл мәндер қабылдау алмайтындығын тұжырымдайтын кванттық теорияның іргелі қағидасы болып есептеледі. Оны ашқан неміс физигі Вагнер Гейзенберг болатын. Электрон әрі корпускулалық, әрі толқындық қасиеті бар ерекше бөлшек екендігін біз дәлелдедік. Оның кейде корпускулалық, кейде толқындық қасиеттері білінеді. Бұл сыртқы жағдайға байланысты, әйтеуір электрон классикалық бөлшек емес. Сондықтан электронды микробөлшектерге тән физикалық шамалармен тек жуықтап қана сипаттауға болады. Осы жағдайға байланысты толқындық механикада мынандай принцип бар. Электронның орнын және импульсін бір мезгілде дәлелдеуге болмайды. Басқаша айтқанда, электронның координаттарын және жылдамдықтарын бір мезгілде дәлелдеу мүмкін емес. Яғни, мысалы, электронның x координатын өлшегендегі оның қателігі дельта x болса, оны осы x өсі бағытындағы жылдамдығын өлшегендегі қателікті дельта vx деп алатын болсақ, онда бұл екі шаманың көбейтіндісі, яғни дельта x көбейтілген дельта vx, h, яғни Планк тұрақтысынан артық немесе оған тең болады. Дәлірек айтатын болсақ, h бөлінген 2π-ге тең.
Ал бұл жердегі m-ді теңсіздіктің келесі бетіне шығарсақ, дельта x көбейтілген m көбейтілген дельта vx. Ал m көбейтілген дельта vx бұл импульсті беретіндігін білеміз, яғни x өсі бойынша дельта px қатен. Олай болса, дельта x көбейтілген дельта px h бөлінген 2p-ден артық немесе тең болады. Бұны әрғарай y, z координат осы үшінде жазып шығуға болады. Енді осы көрнекті энергия мен уақыттың анықталмағандығы ар теңдеуімен де жазуға болады. Яғни дельта е энергияның анықталма қателігі мен дельта т уақыттың қателігінің көбейтіндісі планк тұрақтысынан артық немесе тең болады. Келесі толқындық функцияға келейік. Яғни бұл да бөлшектердің толқындық қасиетін зерттейтін тағы бір теория болып есептеледі. Жалпы кванттық теорияда қозғалыстағы микробөлшектерді сипаттау үшін математикалық формализм жасалған. Әрбір микробөлшектің мәні координаталарға және уақытқа байланысты psx, yz функциясы сәйкес қойылады, және бұл пси функция деп аталады. Пси функция классикалық толқынның қасиетіне ие, сондықтан оны жиі толқындық функция деп атайды. Толқындық функция бөлшектердің толқындық және кванттық қасиеттері туралы ақпараттың негізгі тасымалдаушысы болып табылады, және олардың жай-күйін толық сипаттайды. Толқындық функция модулінің квадраты, яғни псидің квадраты, көлем dv, яғни dx, dy, dz-тің көбейтіндісі ретінде, t уақыт мезетінде бөлшектердің табу ықтималдығына пропорционал болады. Яғни d омега тең пси модульдің ішіндегі квадраты көбейтілген dv. Бұндағы пси квадрат шамасы де Броу толқындарының қарқындылығын анықтайды. T уақыт мезетінде ақырғы көлемде бір текті табу ықтималдығы, яғни омеганы табу үшін v көлем бойынша d омеганы интегралдаймыз. Олай болса, ол интеграл пси модуль квадрат dv-ға тең болады. Пси функциясының нормалау шартын қанағаттандырады, өйткені плюс шексіздіктен минус шексіздікке дейінгі аралықта бұл интеграл бірге тең болады. Яғни шексіз көлемде бөлшекті табу шын оқиға болып табылады. Ал пси функция микробөлшектің жай күйінің объективті сипаттамасы болып табылады. Сондықтан ол шекті омега бірден кіші немесе тең, бір мәнді және үздіксіз болып есептеледі. Енді келесі Шредингер теңдеуі. Бұл күштер өрісіндегі микробөлшектердің қозғалысының теңдеуі болып есептеледі, және ол келесі өрнекпен жазылады. Бұл пси функциясына тәуелді. Бұл жердегі h сызықша біз білеміз, h бөлінген 2p-ге тең, ал m-де отырғанымыз қарастырып отырған бөлшектің массасы, ал дельта квадрат бұл Лаплас операторы. I деп отырғанымыз ол жорамал бірлік, яғни турасындағы минус 1-ге тең. Ал U, X, Y, Z-ті бұл күштер өрісіндегі бөлшектің потенциалдық энергиясы. Ал, мана айтып кеткендей, пси функциясы бұл бастапқы толқындық функция. Кванттық механикадағы Шредингер теңдеуі классикалық механикадағы Ньютон теңдеуі сияқты рөл атқарады. Физиканың басқа да іргелі заңдары сияқты ол шығарылмайды, постулацияланады. Оның дұрыстығын тәжірибе дәлелдейді. Бұл оған табиғат заңының мәртебесін береді. Егер күш өрісі тұрақты болса, яғни уақытқа тәуелді болмаса, онда x, y, z потенциалдық энергиясының мағынасы бар. Және Шредингер теңдеуінің шешімін екі функцияның туындысы ретінде ұсынуға болады. Тек координата және уақыт. Олай болса, Пси от x, y, z көбейтілген е-нің минус и е бөлінген h t дәрежесіне тең болады. Мұндағы е потенциалдық және кинетикалық энергияның қосындысына тең болатын бөлшектің уақытқа тәуелсіз потенциалдық энергиясы. Бұл жағдайда Шредингердің стационар теңдеуі орын алады, яғни экранда көрсетілгендей дельта квадрат пси плюс 2m бөлінген h квадрат е минус у көбейтілген пси 0-ге тең болады. Мұндағы е минус у айырмасы бөлшектің кинетикалық энергиясын береді. Өйткені е толық энергия, одан потенциалдық энергияны алатын болса, кинетикалық энергия қалады.
Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ, корпускулалы толқындық екі жақтылық дегенді қалай түсінесің? Екінші сұрақ, де Бройль толқынның ұзындығы қандай формуламен анықталады? Үшінші сұрақ, Гейзенбергтің анықталмаушылық теңсіздіктерін жазып көрсетіңіз және мағынасын түсіндіріңіз. Төртінші сұрақ, электрондар дифракциясы құбылысын түсіндіріңіз. Бесінші сұрақ, Шрёдингердің стационарлық теңдеуін жазып көрсетіңіз. Осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау